Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде айтарым бар бағдарламасы жүргізушісі мен Мағжан Нұғманова. Бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар. Студиямызда қонақта нөмірі 12-ші кітапхананың қызметкерлері Жібек Мұратханқызы және Индира Сырымқызы. Қош келдіңіздер. Сіз қош келдік. Бағдарламамызды бастасақ, алғашқы сауалым кітапхананың бүгінгі тыныс-тіршілігі жайлы айтып кетсеңіздер, сонымен қатар кітапхананың тарихына қысқаша тоқталып өтсеңіздер. Нөмір 12-ші кітапхана бөлімшесі 1976 жылы Семей кітапханасы бөлімшесі ретінде ұйымдастырылып, Комсомол кентінде орналасқан болатын. 1996 жылы наурыз айында Мұхтар Әуезов даңғылы бойындағы жаңа ғимаратта 5 кітапхана біріктірілгеннен кейін қаланың сол жақ жағалауындағы әртүрлі жастағы оқырмандарға қызмет көрсетіп, және кітапхана бөлімшесі ретінде өз оқырмандарына есік ашты. Бүгінгі күні кітапхананың негізі бағыты ересектер, жасөспірімдер, жастар арасындағы патриоттық, рухани, моральдық және эстетикалық құндылықтарды тәрбиелеу болып табылады. Біздің кітапхананың негізі көрсеткіштері ол жалпы кітап саны бізде 103992, қазақ тілінде 15776, оқырмандарымыз 4861 оқырманға қызмет көрсетеміз. Біздің кітапхана бөлімі жалпы 3 бөлімнен тұрады. Мен өзім абонемент бөлімінде қызмет атқарамын. Абонемент бөлімінде бізде зейнеткерлер, студент жастар, оқушылар, сол азамат пен азаматшаларға біз қызмет көрсетеміз. Біздің оқу залында балалар жалпы зейнеткерлер өзінің мерзімді басылымдарды оқыса, жалпы студент жастар өзіне керекті жалпы мәліметтерді толығымен ала алады деп мен айта аламын. Және біздің оқу залымызда әртүрлі мәдени іс-шаралар өтеді. Балалар бөлімімізде біз балаларды жалпы Семейдегі жаған жақтан келіп жатқан 27-ші мектеп пен 30-ші мектеп балаларын, 8-ші балалар үйімен, жан жақтағы балалармен, жасөспірімдермен, балалармен жұмыс жасайтын тәрбиешілермен жұмыс жасаймыз. Жақсы, ендігі сауалым, еңбек етіп жатқандарыңызға қанша уақыт болды? Мен өзім еңбек өтілім 20 жылдан астам жұмыс жасаймын. Сол кітапханада, орталық қалалық кітапханада жұмыс жасадым. Қазір сол 12-ші кітапхана бөлімшесінде қызмет жасаймын. Менің жұмыс өтілімім 3 жылға таяп қалды. Осы кітапханада жұмыс істегеніме. Жақсы, олай болса, өз мамандықтарыңыздың артықшылықтарына тоқталып өтсеңіздер. Мен өзім мамандығымды мақтаныш тұтамын. Себебі әрбір кітапхананы өзім кітапты сүйіп жақсы оқығандықтан, әрбір оқырманға кітапты талап тілектерін орындауды мақсат тұтамын. Алдыма қойған мақсатым әрбір оқырманның, әрбір оқырманмен жақсы жұмыс істеп, сол кісілердің қызмет атқарам деп ойлаймын. Жақсы, сіз үшін. Мен енді арнайы мамандығым кітапханашы болмаса да, осы кітапхананың қырсырын үйренуге тырысып келем. Мен мамандығым қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімі. Бірақ мен осы кітап ұжымда жұмыс істегеніме өте қуаныштымын. Тамаша, ендігі сауалым, жастарымыздың кітаптарға деген қызығушылықтары қандай? Осы жөнде кеңінен тоқталып өтсеңіздер. Біздің кітапханамызда жастармен жұмыс жасағанда, біз қаламыздағы Шәкәрім атындағы университеттің балаларымен жұмыс жасаймыз, және Әлихан Бөкейханов атындағы жастар студенттермен жұмыс жасаймыз. Біздің қаламызда жалпы және арнаулы орта білімдермен, геодезиямен, Семейдің көп салалы колледждерімен, жалпы арнаулы және орта колледждермен жұмыс жасаймыз. Сонымен қатар жан жағымыздағы 5-ші мектеп гимназиямен, 27-ші мектеппен, 30-ші мектеппен жұмыс жасаймыз. Сол кісілермен мәдени іс-шара өткіземіз. Жалпы қызығушылықты арттыру үшін біз қандай жаңа кітаптар келіп жатыр, соны біз қысқаша, қазір әсіресе мына Қалқаман Сары енді балалар жақсы оқиды, солардың Бейбіт Сарыбайдың кітаптарын оқиды. Және біз бір айтып өтетін ойым, Абайдың 175 жылдығына байланысты жалпы кітаптар келіп түсіп жатыр. Біздің мына Мерей Қарттың, өзіміздің жерлесіміз Дәулет Сейсенұлының кітаптары келіп түсіп жатыр. Тыныштықбек Әбдікәкімұлының кітаптары келіп түсіп жатыр. Сол кісілердің кітаптарын балаларға біз бірінші өзіміз сол кітапты ұсыну мақсатында ұсынып тұрып, біз қысқаша болса да аннотация жасап, сол баланың, студент жастардың қызығушылығын арттыруымыз керек деп ойлаймын.
Сол қызығушылығын арттыруына мақсат арқасында қазір қаншама жастарымыз көркем әдебиет болсын, поэзия болсын, проза болсын, қаншама балалар кітап келіп оқып жатыр. Ол біздің кітапхананың жетістігі деп ойлаймын. Үйімізді кітапханашы деген біздің жетістігіміз, біздің орталық қала кітапханада өзіміздің бөлімшелер арасында осы өткізілген іс-шаралар бойынша, жалпы біздің өзіміздің жұмысымыз бойынша не өткен болатын. Конкурс секілді сонда біз бірінші орын алдық. Ол біздің енді мақтаныш қой біз үшін. Ол да жақсы. Жұмыс барысында осы. Ал биылғы жылы біз жарысып жатырмыз. Көп өзіміздің енді филиалдар дейді ғой. Бөлімшелеріміздің арасында мәдени іс-шара өткіземіз. Мәдени іс-шарамызды Инстаграмға салып отырмыз. Қаншама көп мәдени іс-шаралар өтіп жатыр. Оның бір дәлелі ретінде менің әріптесім Индира сырымыз айтып кетсін. Біздің кітапхана былтыр онлайн форматта өте көп шаралар өткізді. Соның бірі Роза Тәжібайқызының 100 жылдық мерейтойы қарсаңында ерліктің және өнегелі қызметін жарқын үлгісі атты кеш өтті. Бұған арнайы Инстаграм желісі арқылы өзінің келіні Марал Сағынбайқызы бізге қатысып сұхбатын берді. Сая Қасымбек, өзіңіз білесіз, драматург белгілі. Сол кісінің де осы Инстаграм желісі арқылы сұхбаттасып, ол кісінің де кешін өткізген болатынбыз. Бұл бір ел бір кітап акциясы аясында. Сонымен қатар бізде Зинола Шүкіров аралдан шыққан алып жан деп осы кісінің поэзиялық кешін өткізген болатынбыз. Бұған Арыс қаласынан өзінің туған інісі Алпысбай Шүкіров қатысып өз ойын білдірген болатын. Сонымен қатар өздеріңіз өткенде куә болғандай біздің кітапханаға арнайы өздеріңіздің ұжымдарыңыз келіп, біздің жерлесіміз, Саржал ауылының тумасы, тарихшы, этнограф Бекен Теміровтің туған жеріне Туықтікен тұлғатты кітап бейнесі өткен болатын. Ол кісінің өзі келіп, біздің кітапханамызға алғысын білдірді және осы өзіңіз көріп отырған кітаптарын біздің кітапханаға сыйға тартып кеткен болатын. Бізде осындай шаралар өтіп тұрады. Жақында халықаралық кітапхана акциясы, кітап акциясына байланысты Шахаман орта мектебінің бір топ оқушылары өздері ұсыныс жасады, сіздердің кітапханаңызға бір саяхат жасасақ деп. Біз оларды осы 11 күні қарсы аламыз біздің кітапханада. Жақсы, ендігі сауалым, кітапхана қорына тоқталып өтсеңіздер, шамамен қанша кітап бар? Біздің кітапхананың жалпы кітап қоры 103992 кітап қоры бар. Онда бізде қазақ тіліндегі әдебиеттер 15776. Жалпы бізде кітап қоры қандай мамандық саласы бойынша кітап қорымен толығып жатыр. Ол айтып өтетін болсам, Алтай Етіс сериясы бойынша, Абайдың 175 жылдығына байланысты бойынша, әрбір қандай мамандық иелері бар. Мысалы, экономикаға байланысты ма, географияға байланысты ма, математика ма, көркем әдебиет пе, қандай мамандық иелері біздің кітап қорымызға келіп өз таңдауларын жасай алады. Және біз әрбір мысалы іс-шара өткіземіз ғой, сол іс-шарамыз бойынша бізде кітап қорымыздағы, біздің кітап қорымыздағы әдеби және мерзімді басылымдарға біз библиографиялық шолу жасаймыз. Ондағы мақсат не? Ондағы мақсат келіп жатқан жаңа кітаптарымызды оқырмандарға таныстыру және оны түсіндіру. Ол қандай мамандық саласында келіп тұр? Ол бухгалтерлік іс пе? Жоқ, ол экономика ма? Ол поэзия ма? Ол проза ма? Ол әлем әдебиеті бойынша ма? Сол туралы біз аннотация беріп өтеміз. Ондағы мақсат біздің оқырмандарымызды кітапханаға тарту және жаңа оқырмандарды кітап қорындағы келіп тұрғандарды біз көрсету ғой біздің мақсатымыз. Көрсету, таныстыру деуге болады. Жақсы, кітаптарды оқырмандарға оқуға қанша уақытқа бересіздер? Біз кітапхананы 15 күнге береміз. Ол 15 күнде ол кісі үлгермесе көркем әдебиетті тағы 15 күнге ұзартуымызға болады. Ол оқырман мен кітапханашының арасындағы байланыс. Жақсы, оқырман талғамына ойысақ, қай ақын жазушылардың кітаптары сұранысқа ие? Мен әдебиет бөлімінде болғаннан кейін біздің қазақ жазушыларымыз айтатын болсақ, Мұхтар Мағауинді жақсы сұрайды. Әбіш Кекілбайұлын, Қабдеш Жұмаділовті, Қалқаман Сарынды жақсы сұрайды. Қазіргі мына неге байланысты, енді поэзияны оқитын жастарымыз көп қой қазір. Соған байланысты біз Қалқаман Сарынның кітаптары сұраныста, ана жолы ғана кітапханамызда жастар арасында поэзия кеші болып өтті. Сонда балаларымыз, студент жастар болсын, оқушыларымыз болсын, сол кісінің поэзиясын өздері айтып берді. Өз нелер бойынша, маған тақырыптарын өздері айтып оқып берді.
Ол да енді кітапханаға деген қызығушылық қой. Кітапқа деген қызығушылық деп ойлаймын. Жақсы, қазіргі таңда оқырмандар саны артты ма, және қандай буын өкілдерінен тұрады? Біз буын өкілдері болғанда біз ересектер дегеніміз ол специалист қызметкерлер, содан кейін зейнеткерлер, содан кейін студент жастар, жас өспірімдер, және біз ана балабақшадағы отбасы және балабақша деген журнал аламыз, соған байланысты тәрбиеленушілермен жұмыс жасаймыз. Сонда 8-ші мектептің детский дом бар, соның балаларының қандай қызмет керек, соларды мен орындаймыз. Бізде көп оқырман, шүкір деген ол жақсы. Жақсы, кітапхана жетістіктері деп нені атар едіңіздер? Мен өзім жетістіктері деп кітапхананың бірінші, кітапхананың оқырманы ғой біздің жетістігіміз. Мен өзім солай деп ойлаймын. Әр бір оқушының, оқырманның келіп бізге рахметін айтып жатса, бізге одан артық жетістік жоқ деп ойлаймын. Бірақ сонда да біз әр бір кітапханашының жетістігі оқырманнан алғыс алып, оқырманнан рахмет алуы. Бірақ сонымен қатар біз өзіміз ана жолы жарыс болған кезде бірінші орын алдық. Оғанда біздің жетістігіміз енді әрине әркімнің өзінің істеген жерінен жетістік болғанын қалайсың ғой. Сондықтан оқырманның рахмет деп ойлаймын мен жетістігіміз. Біздің кітапхананың міндеті оқырмандарды өзіне тарту және оқырман санын молайту, кітап қорын арттыру. Біздің кітапхананың оқырмандары осы біздің кітапханаға өзі көбірек келсе екен деп нетеміз. Байланысымыз үзілмесе екен деп сонда тілек айтқым келеді оқырмандарға. Біз жалпы мәдени шара өткізгенде студент жастармен қоймай, өлкетану мұражайымен жұмыс жасаймыз, Абай атындағы театрмен жұмыс жасаймыз. Жалпы осы қаладағы мәдени ұйымдармен жұмыс жасаймыз. Әрқашанда сол кітапхананың айқара ашық есігі сағат 10-дан 6-ға дейін жұмыс жасаймыз. Бірінші жұмыс дүйсенбі ғана демаламыз. Сенбі, жексенбі бәрі уақытта да айқара ашық келіп кітапханамызға келулеріңізге болады. Жақсы, олай болса, сіздерден қонаққа дей болса, енді сіздердің ұжымдарыңызға деген өзімнің тілегімді мына бір шумақ арнаумен жеткізсем деп едім. Қабыл алыңыздар. Жететін тарихы бар сан ғасырға, сақталған құнды дерек ордасында. Қонақ боп аттерлетіп келіп қалды. Арнасына ай-ай-ай бей. Жүретін әрбір істің қызығында, күш бастап кел арнаның құзырында. Алғысын көрерменнің ала келдік, Байуақ мырза ұжымына ай-ай-ай. Арқасында ай-ай-ай-ай бей. Қонақ боп небір білдер дарындылар, оқыған осы түрде ақын жырлар. Жасау мен небір сырлы құнды ефир, ең мақты телярна боп танылдыңдар ай-ай-ай-ай. Назарын қалт жібермей көрерменнің, сан қырын ашу менен өнерлінің. Өмір боп арамызда жүріңіздер, еңбектің көріңіздер, еленгенін ай-ай-ай-ай. Сиясы таусылмасын қаламының, көп-көп рахмет.
Сұхбат соңында көрермендерімізге деген ізгі тілектеріңіз болса. Көрермендеріңіз көп болсын, әрқашанда осылай жылы жаңалықтарыңызбен қаламдарыңыз ұштала берсін, әрқашанда осылай жылы жүздескенше деймін. Сіздердің эфир таралымы мен көрермендер қаралымы өте көп болсын. Еңбектеріңіз жемісті, әр күндеріңіз келісті болсын. Рахмет, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алғысымыз шексіз. Еңбектеріңіз өрге жүзе берсін дегіміз келеді. Осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.